iPad Air немесе iPad Pro қайсын алған дұрыс? M1 процессоріндегі iPad Air қазіргі таңда бағасы сапасын сай iPad болып тұр. Себебі бұның бағасы 245 теңгеден басталады. Және бұл енді басып жатқан дизайнерлерге, одан кейін видео көруге және ойын ойнауға қолдана берсеңіздер болады. Бірақ ескерте кететін жай, бұның экраны 60 Гц. Сондықтан көзге сәл үйреншікті болмауы мүмкін. Ал iPad Pro енді бұл нағыз кәсіби деңгейдегі қолданатын бана дизайнерлерге, суретшілерге арналған десек болады. Себебі бұл жерде күш десең күші бар, одан кейін экран десең 120 Гц-тік экраны бар. Ал енді бұның бағасы 350 теңгеден басталады. Енді сіздердің таңдауларыңыз қандай, комментарияда жазыңыздар. А, одан кейін айта кететін жайт, осы жылдың 7 мамырында жаңа iPad-тың презентациясы болады. Соны күткен дұрыс деп ойлаймын, себебі сол жаңа шыққан iPad-қа қарап қай iPad алатыныңызды шешімді сол кезде қабылдаған дұрыс сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар, комментарияда жазыңыздар және видеоны қандай iPad алғысы келіп жүрген достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Рахмет, баттарыңызға.